Барлықтарыңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай әдемі, үлпілдек, жұмсақ болып келетін бөлкелердің рецептісімен бөлісетін боламын. Арасына кез келген начинка салып жасасаңыздар да болады. Ыдысымызға жылы сүтімізді құйып аламыз. Одан кейін ерітілген сары майымызды құямыз. Кейін оның үстіне 2 ас қасық қант саламыз. Одан кейін тұзымызды қосамыз. Және де бөлме температурасындағы 1 жұмыртқамызды саламыз. Аштығымызды қосамыз. Барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Одан кейін електен өткізілген ұнымызды салып, жақсылап жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Иленген қамырды бетін жауып жылы жерге қоямыз. Көтерілген қамырымызды алып, бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Осылайынан ұзынырақ қылдырып жайып, кейін бірнеше бөліктерге бөлдім. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Одан кейін шетінен ала отырып, бөлкелерді жасайтын боламыз. Мен сіздерге осылай бірнеше түрін жасап көрсететін боламын. Осылай домалақтап жайып, орап, тағы да ортасынан бөліп, осылай видеодағыдай ораймыз. Арасына қалауларыңызша начинка салсаңыздар да болады. Мен осылай қант септім. Және де осылай орап барлығын жасаймыз. Ендігі кезде духовкамызды алдын ала 180 градусқа қыздырып қоятын боламыз. Дайын булкаларымыздың бетіне жұмыртқамызды жағып, 180 градуста 30 минуттың ішінде пісіп шығатын болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді, ерекше болып шығады. Және каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.